ақтөбе облысының экономикалық соты бестамақ ауылындағы шошқа фермасының иесіне 7 миллиард теңге айыппұл төлеуді міндеттеді естеріңізге салсақ өткен жылдың соңында ауыл тұрғындары кәсіпорын жұмысын тоқтатуды немесе бақытын өзгертуді талап еткен болатын кейін экологтар тексеріс жүргізіп көптеген кемшіліктерге тап болды шошқа саны рұқсат етілгеннен 11 мыңға көп өсірілген сондай ақ қатты зиянды қалдықтар ферма аумағына көміліп келген сот лас судың кәріз құбыры арқылы емес жер бетімен ағызылғанын анықтады сот шешімі заңды күшіне енген жоқ